Братан, қалай? Айтпайдың су. Нормально айтпайды. Спокойно, айтпайды, нормально суға кетіп жатыр просто. Суды қай жерден келеді? Тізеден келеді суды. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Мына бізде паводка бойынша суға кетіп, осы қықымнан бәрі қықын шаруашылықтың жеке адамдары барлығы. Осы мәселе бойынша мына әкімшілікке келіп тұрып мәселемен. Біздің мәселемізді вакцинация салынған. 27-28 су келеді. Бұлар 29 мен вакцина салынады. Бұл вакцинаны салынбаған өздері растап тұр. Біз облысқа да бардық, Әбеновтің алдына да бардық. Әбенов өздеріне команда беріп айтып түсіндірді. Енді сот болғанның өзінде де осындай әкімшілікке лақтырып жатыр бүкіл жаңа ақпараттың бәрін. Сендер жауап беріңдер, комиссия мүшелері өздерің шешіңдер деп. Бізге негізі акимат өзі айтқан, Кеделбаевтың өзі айтты. Әбенов сотқа барыңдар, осы қағаздардың бәрін жинаңдар деген. Осы қағаздардың бәрін жинап барғанның өзінде осындай жағдайлар болып жатыр. Бұл жерде бір-ақ мәселе емес, бірнеше мәселе бар. Мысалы, апаның малдары тіркеліп тұр. Бұны алғанда бұл кісінің рұқсатынсыз алғанда шығарып тастаған. Порталдан шығарып Порталдан шығарып тастаған. Неше бас малыңыз? 22 бас, соның 10-ы кетті ғой. Біз өзен жағасында тұрамыз. Баяғы пионер лагерь болды ғой сонда. Менде қожалығым сонда. Мен өзім басшысымын соны. Енді келіп айтсақ, мен іштей ойлаймын, міне порталдан шығып қалған, сендер сатып жүргенсіңдер дейді. Енді қалай сатады? Мен өзі рұқсат бермесем, мен сыртынан қалай олар сатады? Соны енді білмеймін. Жалпы неше басыңыздың нешеуі сатылып кетті деп тұр? Енді 12 бас қой енді. Негізі бәрі порталда кіріп тұрған 22 бас. Мен жаңағыдай не саламыз, табра саламыз деп, соның квитанциясы бар. Төленген 22 мың. Енді соның бәрін жоққа шығарып, жаңағы малың сатылып кеткен, мен ештеңе білмеймін деп жаңағы ветеринардың бастығы жолатпайды таза. Демек сіз 10 бастың өтемін сұрайым деп жүрген кезде 12 бастан да айырылып қалып тұрсыз. Иә, сол 12 бастан да айырылып қалып тұрмын енді ол. Енді қалай доказать етемін? Бәрін сен сатып жүргенсің дейді. Енді ол анау үш куәні өзі өзен жағасында тұрған үш куәнің өзі бәрі подтверждение берді. Көрдік өзенде қалып кетіп бара жатқанын деп. Соны өтірікке шығарып, таза білмеймін, ештеңені порталда шығарып жүргенбіз деп айтады. 172 бас ешкімді мына кісінің несі сияқты кварталдан шығарып тастаған, порталдан продал деп. Мына есім Салкович. Енді өзіне дейді. А? Өзіне дейді. Өзіне де бардым. Сенде ешкі жоқ, көрінген малын жинап алғансың дейді. Айтатын. Біздің сұрағымыз осы биылғы су апатынан келген шығынға байланысты. Малымыз суға кетті. Енді комиссия отырысынан бәрінен өттік. Ішкі істер басқармасының департаменттің тергеу сотқа дейінгі тергеу амалдарынан да өттік. Ендігі бізге вакцина деп малымыз егіліп кеткен деп сонымен бас тартып тұр қазір бізде. Осы 18 қазан күні комиссия отырысы болып вакцина өткізген деп малымызды сондықтан өткізбей тұр бізді. Осы вакцина бойынша облыстық ветеринар басқармасына, аудандық ветеринар станциясына шағым жаздық. Онда жауап алдық. Ешқандай ветеринарлық іс-шаралар жүргізілген жоқ деп. Малымыз егілген жоқ деп. Енді только сотқа ғана жүгіндер дейді. Сотқа жүгінсек, сотқа дейінгі мысалы заң бойынша тергеу нелері бар. Сотқа дейінгі шағымдануымыз бар жоғары тұлғаларға. Енді ол кісілерге арыз жазып жатыр қазір. Жауап, бірақ қайтадан бұлар төменгі тұрған осы Амангелді ауданына, кейбіреулер ауылдық округтарға, ветеринарияға соларға жолдап жатыр. Біз комиссияның хаттамасын мысалы шағымданып тұрып, осыған дұрыс жауап бермей жатыр қазір. Сіз өткенде түсіндіріп айттыңыз ғой, осы материалдар жинаңыздар, облысқа бардық, облыстан бізге Әбеновтің өзі айтты ғой. Осы қағаздар жинаңдар да сотқа беріңдер деді. Енді сотқа бердік. Сот енді өздерінің аудандық жаңағы акиматтарың жауап берсін деп. Солай бізге жауап қайтарып жатыр. Сендердің жаңағы мысалы біз Әбеновке барғанда ешқандай бізде не болған жоқ. Анықтама біз құрғанда жай осы отырыс болды. Енді осылай қылып жатыр. Сол мәселені қалай шешуге түсінбейміз. Бізде как доп секілді біресе ана жаққа, біресе мына жаққа. Осындай мәселе болды.
толық жүрейін сұрағына негізі. Сотқа барды, сот отырысы кеше болды, бірінші отырыс әскерлерге қатысты. Жаңа 2-3 қылардық ол точно білмеймін кімдікі екенін. Сот енді ұйғарым шығарады дейді. Бүгін или дүйсенбі күні кері қайтарып жатыр істі. Ол енді бүкілін сөйтейін деп тұрды уже басталғаннан кейін. Бұл жерде сотқа дейінгі жаңағы біз мысалы сіздердің жаңағы комиссия отырысының хаттамасына шағым жасауымыз керек. Мысалы келіспеген жоғары тұрған тұлғаға жаңа. Енді сот кеше сіздерден Мейрамбек қатысты, негізі Мейрамбек шақырсаңыз болады, тоже заңгерлеріңіз. Соған түсіндіріп айтты, аудан әкіміне жазасыңдар арыз шағымды. Аудан әкіміне. Не болмаса жаңа жоғары тұрған областной комиссияға. Жауапты сол кісілер берсіндер. Өйткені сіздер неге жаңа хаттама шағым жазып тұрсыңдар деп. А бізде қалай? Сіздің атыңызға жаздық, бізге жауап мысалы ауыл шаруашылығынан келеді кімнен? Арманнан келеді. Жаңа бүгін уже әскер өлкесінде отыр, Қабырға ауылдық округінің акиматына жіберген специалистеріне. Енді сот айтып жатыр дейді да, бұл жерде олар қалай төмен тұрған не, жаңағы жоғары тұрған, жаңағы хаттамаға қалай олар жауап береді деп. Жауаптарын дұрыс емес деп кері қайтарып жатыр. Порядок дұрыс сақталмаған деп сотқа дейінгі тергеу жатыр. Абай айтпайсыз. Облыстарға кім берді басқан? Комиссия жауап беру керек қой соның бәріне. Қалай комиссия? Бүгін әскерлікке Қабырғаға звондапты. Қандай жауап беремін деп. Қабырға ауылы. Жоқ, бізге обращаться еткенін берген жоқпыз өзіне. Қалай сендер келген? Енді жоқ, сол сіздерге бергенде жаңа Арманның атынан да келді ғой. Олар дұрыс емес деп кері қайтарып жатыр. Кім беру керек дейді? Аудан әкіміне жазасыңдар. Аудан әкімі жаңа алдыңғы өтініштер бүкіл материалды жинап, өзі жауап береді өзі. Или өзі нетпесе жаңа жоғары тұрған областной комиссияның несіне жіберу керек дейді. Төраға солар жауап беру керек дейді. Жоқ, бізде вышестоящий бізде. Кеше сөйтіп айтты ма, қатысты ма процесске, әскер өкімі? Либо облыс әкімі, либо аудан. Аудан Аудан әкімі әкімінің атынан берген жоқпыз өткенде. Менің атымнан неге бермейсіздер? Жоқ, берген жоқ па? Беріңіздер. Жоқ, алдында да жарты былай кетті енді. Жоқ, енді былай ғой, келген кезде емес пе? Екі неге жаңағы екі адресатқа жіберіп жатыр ғой соны. Сіз аудан әкімінде Арманда жауап беріп жатыр ғой, екеуің бір ғой. Идентичный ғой бәрі. Жоқ, мен мысалы аудан әкімінің атына кеттім. Екі қыдан. Біреуі аппаратқа түседі да, Асқар исполнитель сіздің қолыңызбен келеді, аудан әкімі. Екінші қықымдықын неде еуініште өзі көріп тұр бәрі. Арманға неткен. Жоқ, Бірді Арман жауап беріп тұр өзі. Жоқ, былай ғой, екеуіне де екі ады естегеннен кейін Арман енді не бар, рабочий бол. Екі қығы, екі жаққа бөліп тұр ғой. Біреуі аудан әкімінің атынан келеді, жауап біреуі Арманның атынан. Жоқ, олай деймін. Бәріне солай беріп жатқан жоқ па есімді кім? Бәріне солай, кім қалай обращаться етсе солай берген жоқ біз. Енді кеше сот өзің қатыстың ғой, кеше қайтарып жатыр ғой. Әскерлік деген кісім ғой. Иә, сол енді бәріміз де солы ғой. Ветеринарияның жауабымен соның ғана сынған ғой, аудан әкімінің жауабын сынған. Ветеринарияның жауабын түсініп тұр ғой. Ветеринария жауап енді облыс әкіміне жауап, облыс әкіміне жазып тұр, ветеринария жауап беріп тұр ғой. Жоқ, енді былай ғой, бізге бергендікі біз беріп тұрған жоқпыз аудан әкімінің атынан. Келді ме? Аудан әкімінің кімге келді келсе де аудан әкімінің атымен есеп тұр. Арман рабочий орган болғаннан кейін оған да кетеді, өзі абай білесіз ғой порядок. Ал комиссия жаңағы кімнің аудан әкімінің атымен беріп жатыр жауапты. Кімден аудан әкімі кімдікі Арманмен де бар, аудан әкімімен бар. Жазғандарыңыз кім бар? Армандікі менде де бар. Иә, ал аудан әкімдікі кімде? Сен аудан әкімдікін алған жоқсың ғой, бәріне де берген жоқ өзің есің. Бұл жерде не болып тұр ғой енді? Бұл жерде созылып жатыр ғой бұл. Біз өзі айналдырған 31-де өткенде Әбеновтің өзі айтты да, мен тез еткіземін облыс әкіміне соттарға айтамын деді. Енді келіп осы жерде мынандай мәселе, мына жаққа, мына жаққа. Енді білмеймін, бір нені жауап беру керек па, қалай істеу керек. енді уақыт созылып жатыр. Өзі 31-не дейін ғана уақыт бар. Енді біздің берген арыздарды қайтадан возвратпен қайта жіберіп жатыр. Бұндай мәселемен шешілмейді ғой, бұл шешілетін бір варианты болу керек қой. Үстіне келіп жатыр. Бір адамнан бірнеше рет келіп жатыр. Біз жауап береміз. Бүкіл арызға менің атымнан жауап беріңіз. Жауап беріңіз. Жауап береміз. Арғай сосын тағыда инстанция. Енді уақыт созылып мен емес. Сіздер қалай ойлайсыз? 7 ай болды ғой, 7 айдан. Енді менің кінәм не? Конкретно менің кінәмді айтыңызшы. Болды, енді мынандай мәселе. Мен заңға сәйкес жұмыс жасап отырмын. Менің кінәм не? Комиссия солай жұмыс жасап жатыр. Енді ветеринариядан келген справкаға сүйенді. Олар оған сүйенбеуге құқылары жоқ. Жоқ, Қанат аға, сіздер айтыңыздар. Оларда бала-шаға асырап отырған азаматтар. Материалды жинаңдар да сотқа барайын. Сот енді солай істеп отырған. Заң шешеді. Енді соттың шешімі. Басқаша жазыңыздар. Не дейсіздер? Мен не деп айта аламын сізге? Айтыңыздаршы. Абай, сен түсіндір айтшы өзің кәдімгі несін? Кәдімгі юристсің ғой жаңағы нелерді. Абай, сіз прокуратурада істедіңіз.
жоқ енді айтып отырмын ғой түсіндім жаңағы кейбіреуін іс жағдайын білесіз айтыңызшы жауапқа дұрыс келмеген иә енді ветеринар әкіммен біз бергенде сот онымен жаңағы ұйғарымды қайтадан шығарайын деп тұр енді кеше айтқан соң ветеринар әкім келіспей тұр сот па сот енді материалымыз қайтадан артқа кетеді енді қайтадан толтырып қайтадан жазып енді сіздің қолыңызбен енді бүгін түсіп жатқаны бәрі сол сіздің атыңызға жазып жатыр жаңа 4-5 арызды мен қарап көрген жоқпын жаңа келді осы енді бір 25 па әлі сондай болады енді әкеліңіздер арыздарыңызды беріңіздер тездетіп жауап бергіземіз жөн біз беріп жатырмыз ол жауапты тездетіп беріп жатқан жоқпыз бір күн 2 күннің ішінде беріп жатырмыз ол біз ана созып жатқан жоқпыз 15 күнге 20 күнге сот енді былай 15 күнге дейін созуға вообще қандай жігіттердің обращениені білесіздер ғой 15 күн созып жатқан жоқпыз біліп отыр бірақ өткенде замаким Абеновтың өзі айтты да тездеткіземіз сіздер енді уақыт аз болып тұр шектеулі деп бәрін анықтап айтып берді жауап беріп жатырмыз өтемақы төлеуге кері қайтаруға негізгі себеп болып жатқан негіз болып жатқан сол вакцинациялау мәселесі. Ал егер ол вакцинаның өткені жоққа шығып тұрса, сот шығады. не кедергі? біз алдындағы шешімді өзгерте алмаймыз бізге сот келу керек сот осы ветеринарияның істеп отырған ісі заңсыз біздің комиссияға осы сіздерге өтемақы төлеу жөнінде шешім шығару керек біз сол шешім бойынша төлейміз Демек ол сол шешім келгеннен кейін біз облыс әкіміне хабарласып жазамыз осы бөлімде мінекей сол шешімге байланысты осыны орындауға отырып бізге қаражат бөлуін сұраймыз ветеринария бөліміне байланысты қандай да ал бір оның тексеру, берген иә олардың бұл әрекетіне байланысты қандай да бір тексеру бола ма жалпы? ол енді менің құзырымда емес Енді жалпы қанша кісіден қанша бас малды өтемақы бойынша арыз түсіп отыр дәл бүгінгі таңда актуалды өзекті ақпаратты айтсаңыз? мен қазір оның санын білмеймін осы қанша мал келіп түсіп жатыр қазір айтамыз есептеп береміз оны мен санап отырмаймын ғой жазып келген арызды мен қол қойып комиссияға жіберіп отырмын заңға сәйкес жауабын дайындауға сол заңға сәйкес жауапты береміз Бұл кісілердің сотта өздерінің әрекетін дайындау үшін аудан әкімдігі өз тарапынан барлық істі жасап жатыр ма? жасап жатырмыз беріп жатырмыз жауаптарын Қажетті құжаттарын беріп жатырмыз қажетті құжат болғанда біз жаңағы келген арыз бойынша жауабын береміз комиссияның шешімін жауабымызды береміз жалпы ветеринария саласына бәріне бір деңгейде ғой өйткені бәрінің вопросы бар ғой жалпы ветеринарияға арыз көп пе халық тарапынан? осы сала бойынша қазіргі уақыт бойынша арыз бар енді оның ветеринарлық управлениенің ветеринар басқармасының азаматтары біледі ол жөнінде мен телефонмен өткенде как раз осы азаматтармен кездесуде ол ветеринар басқармасының басшысының орынбасары келіп қатысқан өзі бар өз құлағыммен естідім мен де айттым осы салада ветеринария келіп жатқан кемшіліктер туралы айтып жатырмын енді арнайы тиісті сала басқармасы жауап беру керек жұмыстарын қадағалау керек олар енді демек ол егілмеген малды құжат бойынша егіп тастау деген нәрсені жалпы бірінші рет естіп отырсыздар ма әлде ол бұрыннан тіркеліп жүретін факт? бірінші рет естіп отырмын бірінші рет естіп отырмын 18 қазанда енді бұдан кейін келеміз да біз енді облысқа шағымданнан кейін облыстан да мынау ауылдық есім салық күштеріне жауап алып тұр ешқандай не жүргізілген жоқ деп вакцина істеген жоқпыз құр база бойынша ғана ол кісілер мойнында бүкіл жазбаша жауабын бәрін берді енді біз шағым жазып тұрып мысалы өткенде мен өзім сіздің атыңызға жаздым комиссия отырысын қайттан қарауды сұраймыз деп мысалы енді ережеде жазылмаған ғой бұл комиссия отырысы болмайды сотқа барсын деген сол комиссия отырысы неге қайтадан мысалы болмайды неге сотқа жоқ нарушение кетті ме жоқ нарушение кетті кеткенмен енді біз оны дәлелдеп өздері жоқ олардың ондай дәлел біз оны сотқа ертең біздің комиссияға негізі табылмайды оны сот қана анық қанығын билігін қоятын сот оны білесіз ғой сіз заңгер емессіз жоқ сот болғанда да енді ол комиссияда ол енді ережеде жазылмаған ғой ол қарамау дегендей мысалы қайтадан отырыс дегендей өткен осы жерде басым бөліктеріңіз болды ғой түсіндіріп айтқан жоқ па ой өздерің қатысыңдар ғой біз арнайы комиссия сол енді қазір ол енді бізде берген вышестоящий немен жаңағы правила болсын болмасын бізге основание жаңағы не сот ол жаңағыдай соттың несімен жаңағыдай несі шығарса сот төле десе төлейміз жаңағы айтып отыр ғой ходатайство жасаймыз керекті қаражат сұратамыз сонымен енді ол комиссия жаңағы бізге комиссия бар ғой жаңағы 3 основаниемен осы жерде 3 основаниемен отказып отыр ғой бірінші департамент полицияның в рамках уголовного дела ол дело әлі жабылған жоқ былай қарап отырсаңыз әлі бұл жүріп жатыр
екінші представление прокуратуры өзі білесіздер ол тоже жаңағыдай неге не істелген. Сосын үшінші ветеринария басқармасының жаңағы неге істелген актуализациямен жаңа жасалған нәрсе. Прокуратура представлениесінде бірақ вакцинацияда вообще жасалмаған деп беріп тұр олар сіздерге. Жүргізілмегенде. Соттың шешімі. Ертең осы азаматтар жауап береді. Мен ол азаматтардың бар бостан сіздердің талаптарыңызды орындау үшін түрмеге кеткенін қаламаймын. Олар да семьясына отырып сіздер сияқты. Бәрі заңды түрде болу керек. Сот шешімін шығарсын. Ветеринария саласындағы жұмыстардың кемшіліктерін айтып, ол заңсыз екенін төлеуге шешім шығарсын. Біз сосын ходатайство жасаймыз облыс әкіміне. Қазір мен басқа не деп жауап беремін, сіз айтыңызшы. Мен бас мекеме емес. Частично бар. Мына ішінара. Мынау өткенде 60 адам алды. 60 адам 617 миллион 186 мыңға өткенде қалды. Олар малдары вакцинациядан өтпеген, үш куәлері подтверждать етілген, кәдімгі заңды жол деп, біз қазір соны заңды жол деп қарап тұрмыз ғой. Үш адам куәгерлік жасап көрдім десе, біз соған төлеп жатырмыз. Өлексе талап етпейсіздер. Өлексе талап етпейсіздер. Бұл түсіндіріңіз. Бұл жаңағы өзі неге істегенде 167-ші ауыл шаруашылық министрінің бұйрығы бар 17 мамырдағы. Онда көрсетілген без местонахождения трупа деп. Ол жаңағындай үш куәнің дәлелімен жаңа айтады, мен осы кісіде осындай малын суға ағып өткен көрдім деп не болатын болса үш куәмен. Дәлелдерін осы басым бөлігі солай келіп тапсырған адамдар. Бізде мына екінші волнада бар ғой, екінші волнада дейміз ғой, жаңа 27 мамырға дейін қабылдады ғой, мысалы 17 мамырға дейміз уже. Сол кезде 26-27 мамыр күні 141 арыз қабылданды. 140. Мен ол кезде аудан әкімі емеспін, бірақ білемін. 141 арыз қабылданды осы мал бойынша. Оның сыртында бір айдан кейін, примерно бір айдан артық уақыт өткеннен кейін сот арқылы тағы да 10-15 арыз келіп түсті. Сот арқылы. Олар 26-27 мамырда үлгермеген, то ли естімеген, артынан барып жұрт естігеннен барып сот арқылы берген, біз уже документ қабылдауды тоқтатқан болатынбыз. Сол 27 күні су тасқыны басталғаннан бастап 2 ай мерзім уақыт өтті де, сол күні тоқтады. 26-27 арыз қабылданды, 141 арыз. Менің білуімше солай. 141 арыз қабылданды. Оның бәрі без местонахождения трупа жоқ. Бәрі суға ағып кетті деп беріп отыр. Жаңағындай несін жаңағы ауыл шаруашылық малдарының жаңағы өлекселері дейді ғой, өлекселері болмаған бәрінде де. Ешқайсысы жаңағындай міне малым осы жерде, мына жерде деп ол ешқандай не документально подтверждать еткен жоқ. Сол біз қабылдадық. Өзі бұйрықта бар без местонахождения трупа деген сияқты. Сол на основании сол бізге болды үш куәнің несімен осы міне азамат осындай үш куәсі мен малын суға ағып өткенін көрдім, комиссияға келді. Комиссияда осы жерде өзі комиссия жұмысын жасады. Осы кісілердің бәрі қатысты. Полиция қызметкерлері жалған не беру туралы, ақпарат беру туралы, жауапкершілік туралы ескертті осы кісілерге бәріне. Сондықтан сол жаңа берген кезде комиссия солай шешім шығарып берді. 141 адамның где-то 100-не жаңағыдай положительный болды. Жаңағыдай арасында болды, өздері артынан заявлениені қайтарып алған адамдар азаматтар болды. Сосын комиссия комиссияның шешімі бойынша жаңа куәлері көрген жоқпын, жай мал бар екенін білемін деп сондай айтқандар болды. Ал басым бөлігі жаңа положительный не алғандардың бәрін куәлері айтып не істеп отыр. Мен сол маңайда болдым, суға ағып кеткен көрдім. Біз сол негізде комиссия оң шешім шығарып берді. Жаңа 25 адам полностью отказ алған адамдардың мал басының суммасы 412 миллион теңгенің көлемінде. Мен точно қазір кабинетке барсам айта аламын, бірақ 412 миллион теңге. Ал ішінара 27 адам бар, 60 адамның ішінара малдар өтпей қалған. Вакцинация болып кеткендердің примерно суммасы 169 миллион теңгенің көлемінде. Барлығы 312 миллион, 412 миллион емес. 312 миллион, барлығы 480 миллион теңгенің көлеміндегі ақша. Қазіргі азаматтардың талап етіп отырған. Кетті мысалы, ұялдым. Мысалы, бес басы мен куәм болды, бес басқа. Адамдардың куәм болды, мен документ тапсырып, мен өтпей тұрмын.
мысалы мына кісі айтып отыр ғой жаңа куәмен келдім куәгарлар өтті деп. жоқ куә болған енді комиссия ол дәл сіздің қазір қалай жағдаймен өткеніңізді мен білмеймін дәл қазір. официально алған шығарсыз құжатыңызды. Жоқ апарып енді тапсырдық қой. Сонда сіз айтып тұрсыз ғой жаңа енді. жоқ енді осы жерде басым бөлігі осы жерден комиссиядан Адамдар өтті деп. өткен кісілер ғой басым бөлігі енді ол Енді басында жоқ тапсырдық. комиссия сіз бірінші балдада білесіз бе тапсырған көрсеткеніңізді алдыңыз ғой білесіз бе Жоқ ол 20 қойға алдым ғой. 20 қойға алдым. 20 қойға оның 20 қойды комиссия барды сіз жаңағы нелерін көрсеттіңіздер жаңағы өлексесін көрсеттіңіз актілерді врачтар утилизация жасады ал жаңағы просто суға кетіп қалған ғой. суға кетіп қалған кезде сіз енді жаңағы мына жаңа айтып отқан екінші бална несінде тапсырдыңыздар сосын комиссияда қалды комиссия жалғыз сізге емес бәленбай адамға отказ берді сол кезде енді комиссияны ол жалғыз адам бір адам екі адам шешім шығармайды ол жерде бәрі дауыс беріп солай шешім шығарылды 141 адамнан өтініш берген 141 адамнан 37 адам комиссиядан сол бірінші отырысында кейін бастатылды комиссия. 2 адам, 2 өтініш иесі комиссия отырысына дейін өздерінің өтініштерін қайтарып алды. Оның ішінде тағы 2 өтініш иесі. Олар алдында бірінші толқында берген өлекселері бар, бірақ үлгермей қалған. Сол себепті олар сол моментте төленіп кетті. Төленді жаңа 2 өтініш иесі. Мен қазір фамилияларын айта алмаймын. Дәл қазір. Айтып отырсыздар, малды көрге су тасыған. Сіздер прекрасно білесіздер, әкімсіздер. Бәрі өшер су тасығанда бәрі қатысты өшеді. Қарапайым. Қайдан біз куәгер іздейміз? Түнде су тасып сағат 3 кезде су тасып келсе, аттың үстінде бәрін жоқ. Ешкім көрген жоқ. Сіздер бәріңіз де өтірік айтасыз. Неге олай неге деп? Көрге свидетель қайда жоқ не? Халық көрді су тасыды ма? Беру керек те. Мен 5 басты сорлап жүр, жұртқа бәленбай басқа беріп отырмын ғой. 5 басқа қарапайым сорлап, осылай сорлап береміз ба не? Қанат. 5 басқа бере алмай жүргеннен кейін арқада комиссия мүшелері сіздер айтып жатсыздар. Менің 15 басым өтіп қалды. Сіздер берген жоқсыздар. Менің сұрағым заңды емес анда. Таң сағат 10 малда куәгер. Солай бекітілді правила. Малда жоқ егер Солай жұмыс істеуге міндеттіміз. Малда Комиссия соны басшылыққа алып жұмыс істейді. енді сіздер кеше комиссиясын бердіңдер 75 мыңға 75 Беретіндерге емес. беретіндерге бердіңдер қараңыз 5 ақ басқа қарапайым адамға 5 басқа бере алмай тұрған Қарапайым адамдардың ішінде 5 бас алған адамдар да бар. Біздің алып беріңізші маған. Тездетіп қазір. енді мен осындай Мен қазір қарапайым сіздерге көрсетейін. Оның ішіндегі алғандардың бәрі бастық ма екен, әлде қарапайым адамдар ма екен? 141 адам куәгер тауып келіп отыр. Білмеймін қайдан тауып келіп отыр, оның азаматтардың өздері. Мен оларға куәгерлікке тапсырған жоқпын адамдарды. Соны басын біліп қойыңыз. Сіз де алдыңыз, тем более 20 күніне 800 мың теңге ақшаны. алдым Вот именно. мен алған жоқпын деп айтқан жоқпын ғой Алып отырсыз ғой. үйге алдым база барған жоқпын алған жоқпын мен Базаңыз сіздің баяғыда қалып қалған. иә баяғыда қалған Көптің доказывать вот әкімсіз ғой вот соны 5-6 жыл бұрын ол. иә Доказательно тауып беремін мен. Бүкіл ауылды алып беремін сіздерге. алып келіңіз Алып беремін. Өтемені сотқа беремін, сосын шақырамын мен. Көп алғандар да бар малынан. Аз алған адамдар да бар. Мыналардың барлығын мен сіздерге оқып берейін ба? Ну біліп отырсыздар сіздер осының бәрінде. жаңа қанат аға сіз айтып отырсыз ғой суды Иә. су жайында иә су ол әр неге өңірге әртүрлі уақытта келді ғой ол рас біреуге мысалы түнгі 3-те келуі мүмкін біреуге кешкі 6-та келуі мүмкін біреуге 8-де келуі мүмкін енді су келген бетте сразу кетпейді ғой енді ол арнасымен тасып шығады ол әркімнің әр уақытына келген да ол жерде ол шынайы келіп тұрғаннан кейін жігіттер осылай болғаннан кейін келіп тұр да ол ешкімдікі бұл жерде вакцина болып тұр жоқ ғой вакцина ешкім салған жоқ қой вакцина ол вакцина Білеміз, қанша рет келіп жатсың? Бір отказ берген жоқпын. Бәріңізді де қабылдап жатырмын. Айтыңыздаршы. Неше рет қабылдадым? Міне 4-5 рет қабылдап отырмын. Одан қалды жекеме келіп жатсыздар. Жеке де қабылдап жатырмын. Кабинетте қабылдап жатырмын. Астында да қабылдап жатырмын. Қабылдаудан жігіттер, азаматтар аз болып жатқан жоқ. Бәріңізге де заң бойынша айтып жатырмын. шындап келгенде результат болмағаннан келеміз да енді Енді результатты соңында анда барамыз мында барамыз соттың шешімі. Соттың шешімін шығартуға мен әркім әртүрлі пікір айтады да біреуінде нақты не жоқ та нәтиже жоқ та сол ғой біздің ізденіп жүргеніміз вакцина салған көрген жоқпын ол құр ғана база бойынша істейді может ол вакцина ақша бөліне ма оның өз жағын білмейміз бірақ мен салған өзім лично көрген жоқпын бұл жалпы айтамын айналысатын бұл бір жыл ғана емес органдар бар. ситуация Арқалық қаласында біздің
сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің Арқалық қаласында бөлімшесі бар. Қостанайда алыстасаңыздар, соған барыңыздар. Жазыңыздар, прокуратура бар бізде, жазыңыздар. Дәлелді келтіріңіздер, жазыңыздар, азаматтар. Мен ешқайсыңызға қой деп айтпаймын. Мен ешкімді бүркелмелемеймін. Қылмыс болды ма? Жазасын алсын. Ондай адамдар орын жоқ дейміз. Олар да заңға бағынады. Алып келді справканы. Справканың аты өте алмады. Әкелмегендер бар ғой, жаңа өтті ғой. Өткендерге төледік қой біз. Хотя мен сізге айтайын, шындықты айтайын. Өзім әкім емес, азаматтық көзқарасымды айтайын. Өйткені мен де адаммын. Мен де сіздер сияқты адамдармен кездесем, естимін сөздерді. Көпшілік азаматтар өтірік берген дейді. Сезем мен де, бірақ менде оны доказать ететін факт жоқ. Амал жоқ, куәгерлерге сенуге тура келді. Біз солай жасап жатырмыз. Ешкім менің қалдырма келіп бір тиын беріп ақша берген емес. Ешқайсысында мен жұмыс жасап, ақша алып, біреудің мүддесін көздеп отырған жоқ. Міне түсіріп отырсыз ғой. Мен бұны қай жерде айтамын, соттың алдында да айта аламын. Ешкімге, менің өзімнің туған туысыма да, басқаға да, құда жекжатыма да, көлденеңбай көк аттыға да, ешкімге. Түсіндіңіздер ме? Мен келдім, қанша отырамын осы жерде, сонша заңдылықпен жұмыс жасаймыз. Ал маған дейін болған кемшіліктерге мен онда айтып жатырмын сіздерге. Болып жатты, рас, мойындаймын. Сол уақыттарда кеткендерді. Бірақ ол уже өтіп кетті. Онымен тиісті заң орындары айналысу керек. Мен айналыса алмаймын оны. Менің қарамағымдағы адамдарға туралы айтып жатыр. Мен айналыса алмаймын. Заң орындары бар айналысады тиісті. Пусть солар айналыссын. Екінші толқын бойынша 527 бізге үй бойынша арыз түскен болатын. Соның 170-іне 170 арызға отказ берілді. Қалғаны қанағаттандырылды. Азаматтар төлемдерін алды. Оның ішінде сол төлеммен келіспеген адамдар да бар. Ол 3-4 болуы мүмкін. Отказ беріп алмаған. Біз ол азаматтарға айттық. Келіңіздер, алыңыздар. Келген азаматтарға жұмысшы орган айтып жатыр. Азаматтар төлем алғаннан кейін 6 айдың ішінде сол төлемді өзінің мақсатына жұмсау керек деп. Мен қазір естіп отырмын. Ондай мақсатқа көбісі жұмсалып жатқан жоқ. Оны ертең тексеру бар. Ол бойынша мен комиссияны ертең тағы да жіберемін. Үйлерге ауыл әкімдері бар. Түгел ескертеді. Алған ақшаны мақсатты орнына жұмсау керек. Оны тойға, машинаға, басқа нәрсеге салуға болмайды. Ол сол үйін дұрыстасын деп берген ақша. Менің естуімше қазір оны көп адам ондай жасап жатқан жоқ. Оның да сұрау бар азаматтар. Әрбір тиынның сұрауы бар. Бізден қалай болады сұрау? Сіздерден де солай сұрау бар. Қай-қайсыңыздар. Соны жете түсініп отырыңыздар. Біз сіздерге айтып жатырмыз. Ертең комиссияны тағы да жібертеміз. Ерасыл шаруа қожалығының иесі 2024 жылғы 30 қазандағы шағымы негізінде Амангелді аудандық аумақтық инспекциясы Қостанай облысы Амангелді ауданының ветеринариялық станциясына тексеру жүргізді. Тексеру барысында жүргізілген ветеринариялық шаралар туралы актілердегі деректердің ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру ақпараттық жүйесімен сәйкессіздігі анықталды. Азаматқа тиесілі 29 жылқыны вакцинациялау туралы растайтын құжаттардың жоқтығы анықталды. Байғабыл ауылдық округінің ветеринар дәрігері түсіндірме берді. Онда аталған жылқылар іс жүзінде вакцинацияланбағанын көрсетті. Аудандық ветеринариялық станцияның басшысы бұл фактілерді, сондай-ақ ауыл шаруашылық жануарларын бірдейлендіруге жалған ақпарат енгізуді растады. Тексеру қорытындысы бойынша мал дәрігеріне Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 406 бабы 3 тармағын бұзғаны үшін 25 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Станция басшысына Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексі 406 бабының 7 тармағын бұзғаны үшін ескерту алды. Менің пікірімше, негізі мал бар. Малдың егесі бар. Мал ИСЖ жаңағы тізімінде бар. Бірақ оның вакцинатқан өтуі, өтпеуін ол паводкадан жаңағы су тасқынынан жойылған малға беретін шығынға қаншалықты қатысы бар. Сондықтан мен ойымша бұл жерде жаңағы шаруаны, малдың егесін ондай жағдайда қалдырған дұрыс емес.
қажет болатын болса, егер бұл осы күнге дейін шешімін таппай, бұл мен ойымша қараша айында біту керек еді. Ал егер ары шешімін таппай жататын болса, малдың егесі сотқа жүгіну керек. Ал егер сот жағынан да жаңағы дәлелдер дұрыс емес болып, жаңағы басқа да уәждер сұрайтын болса, онда депутаттарға біздерге шықсын, хабарлассын. Біз ол мәселені барып тереңірек зерттеп, жан-жақты талдап, жаңағы малдың өтемін малшының егесіне қайтып беруге біз көмектесеміз. Өйткені ол жаңағы вакцина жасауға сілтеп, малдың егесіне шығынды өтемей қою, ол өте дұрыс емес нәрсе. Бұл заңсыздық. Қажет болатын болса, жаңағы вакцинациядан сырттан жазып жіберген, өткізіп жатқан жаңағы ветеринариялық қызметтің өзін үстінен іс қозғау керек, қажет болатын болса. Ал президент айтты, бірде-бір жаңағы малдың шығынына пайда болған фермер, болмаса ауыл шаруашылығы маманы өтеусіз қалмайды деді. Өтеусіз қалмайды деген соң олардың барлығы өтелу керек заң бойынша. Біз оған көмектесеміз. Бұл жерде азаматтардың құқығын біз ешқашанда бұзбауымыз керек. Өйткені қағаз жүзінде өткізілген жаңағы вакцинация ертең ол жарамсыз болады. Одан кейін қазір мына төтенше жағдайлар аяқталуына байланысты олар өтемақы ала алмай қалуы да мүмкін. Сондықтан да менің ойымша бұл мәселені көтеріп, біз өз тарапымыздан да көтерейік және тиісті органдарға жіберейік.